Алло. Ей, ишак, ақшаны қашан қайтарасың? Ерохаға айттым ғой, кешке беремін дедім. Все, давай, күтеміз. Че там, сұрақтарың бар ма? В натуре сол сияқты ғой, иә. Е, бірақ бізде ана дәлел жоқ қой, басеке. Е, может, неге апарамыз бөлімшеге? Кішкене былай қысып қысып жібермейміз ба, а? Қажеті жоқ ешкімді қинаудың. Ол сендердің ментовской темаларың өтпейді қазір. В смысле сендердің? А, то есть именно сенің. Бұл жерде, понимаешь, кішкене сәл басқаша подход керек та. Да. Да. Әкел, телефон көр. Сен бар, кішкене ойнап қайтшы, бар. Ау. Қыдырып қайтшы деймін. Қайда барамын? Сүтін бірден алып қойшы, иә. Не жейсіз именно?